16 жасқа толған балаларға арналған. Ассаламу алейкум, ардақты ағайын. Эфирде заңгер кеңесі хабары. Алдағы уақыт еншісінде заң мен құқық саласындағы көкейіңізде жүрген сауалдарға жауап іздейтін боламыз. Бүгінгі шығарылымда тұрғын үй алуға қатысты, азаматтардың құқықтары мен тұрғын үй кезегін анықтауға қатысты мамандар кеңесін ұсынамыз. Эфир тізгінінде мен Ернар Қаражанов, хабардан көретіндеріңіз. Тұрғын үй алуға құқылы азаматтардың 5 санаты бар. Ал пәтер алуға кезекте тұрғандардың реттілігі қалай жылжиды? Баспаналы болудың заңдылықтары туралы бірер минуттардан соң. Көрерменнен келген бейне сауалға мамандар жауап берді. Үй жоқтың күйі жоқ. Шынында басында баспана болмаса, әлемнің кеңдігінен не пайда? Бүгінде бұл мәселе әлеуметті әбігерге түсіріп, әл дәрменін кеміріп келеді. Мемлекеттен берілетін тұрғын үйге мұқтаж азаматтардың қатары көбеймесе азаймай отыр. Шаһарымыз бойынша олардың саны 27 мыңнан асып жығылады. Ал тұрғын үй кезектілігіне есепке тұру үшін қайда жүгіну керек? Реттілік қалай жылжуда? Әріптесім тұрғын үй инспекциясындағы мән жағдаймен танысып қайтқан еді. Сюжет кезе салыңыз. Қарашаны толғандыратын тұрғын үй мәселесі әлі күнге өзектілігін жойған емес. Өйткені адамға алдымен баспана керек. Армандардың үлкені жайлы үй. Қазақстан Республикасы тұрғын үй қатынастары туралы заңына сәйкес баспанаға мұқтаж азаматтардың санаттары мынадай. Бірінші кезекте жетім және ата-анасын қамқорлығынсыз қалған балаларға жаңағы сатып алу құқығынсыз берілетін арендалық тұрғын үй, көп балалы отбасыларына, халықтың әлеуметтік жағынан әлсіз тобына және жалғыз тұрғын үй апаттық деп танылған азаматтарға сатып алу құқығынсыз берілетін мемлекеттен арендалық тұрғын үйлер. Бүгіндері тегін тұрғын үй алу кезегіне тұрудың тетіктері қарастырылған. Бұл бағыттағы жұмыстар автоматты түрде жүзеге асады. Яғни, бұрынғыдай саны жоқ құжат жинап, мемлекеттік мекемелердің табалдырығын тоздырудың қажеті жоқ. Тірлігіңіздің барлығы үйден шықпай-ақ бітеді. Тұрғын үй алу кезектілігі қазіргі таңда толықтай автоматтандырылған. Ол электронды форматта кезекте .kz шаңырақ платформасы арқылы жүргізіледі. Әр азамат өзі өтініш беру үшін жеке кабинетіне тіркеліп, электрон цифрлық қолтаңбасымен қол қою арқылы кезекке тіркеле алады. Мұнда да тек кезекке тіркелу емес, мысалға отбасы құрамының көбеюі, басқа қалаға мысалға көшіп кетуі, кезектен шығарылатын азаматтар барлықтары өтінішті электронды форматта ЕЦП-мен қол қою арқылы кезекте кезет сайт арқылы береді. Ол сайт арқылы кезекке қою ол мемлекеттік қызмет көрсетілетін қызмет түріне саналады және ол өзі белгіленген норматив бойынша 15 жұмыс күн ішінде орындалады. Барлығы автоматты түрде орындалып, құжаттар саны өзі артық құжат талап етілмейді. Мысалға өзінің жеке куәлігінің ЖСН номер жазылса, жеке куәлігі де сұратылмайды. Меншігінде үй бар немесе жоқтығы туралы анықтамада интеграцияланған форматта өзі электрон түрде тексеріледі. Және неке куәлігі болсын, туған балаларының меншігінде үй бар, үй жоқ барлығы қазір автомат түрде тексеріледі. Сондай-ақ өз кезегіңіздің қалай жылжып жатқанын кезекті нүкте KZ интернет портал арқылы бақылап отыру мүмкіндігі қарастырылған. Бастысы, жеке сәйкестендіру нөміріңізді білсеңіз жеткілікті. Ал кезегіңіз келген жағдайда байланыс телефоныңызға SMS хабарлама жолданады. Үй кезегі келген азаматтар құжат жаңалау жөнінде хабарламада SMS арқылы электронды өздерінің ұялы телефондарына жолданады. Ол үшін әр азамат өзінің ұялы телефонын ЕКОФ порталына тіркеп қойса, базада телефон тіркеулі болса, ол азаматқа міндетті түрде SMS хабарлама жеткізіліп тұрады. Тұрғын үй кезектілігіне тұруға құқылы әлеуметтің тағы бір тобы бар. Ол мемлекеттік әскери қызметшілер және бюджеттік ұйым мамандары. Бұл санаттағы азаматтар баспананы мемлекеттік нұрлы жер бағдарламасы арқылы жеңілдікпен өз меншігіне сатып ала алады. Нұрлы жер бағдарламасы арқылы сатып алу құқығымен және ипотекалық кредиттік тұрғын үйлерде пайдалануға берілуде. Ол отбасы банк арқылы жүргізіледі. Нұрлы жер бағдарламасына қатысатын әрбір азамат кезекте тұрса, жеңілдетілген 5% мен 10% алғашқы салым салып, отбасы банк арқылы
жеңілдетілген несие алуына құқықтары бар. Сол үшін жеңілдігі бар азаматтар, яғни көп балалы отбасы болса да, жалғыз бас ана болса да, бюджеттік сала қызметкері болса да, жетім ата-анасының қамқорлығынсыз қалған балалар болса да, жеңілдігі бар болса, кезек-кезек сайт арқылы кезекке тұрып, отбасы банкке шот ашып, банк арқылы жеңілдетілген, егер жұмыс жасайтын төлем қабілеті расталған жағдайда жеңілдетілген несиемен пәтер алуына мүмкіндіктер бар. Ал арендалық үйлер сатып алу құқығына жатпайды. Ол мемлекеттің әлеует үшін жасаған әлеуметтік жеңілдігі. Тек коммуналдық шығындар мен пәтердің әр шаршы метріне төленетін төлемдерді уақытылы аударып отырса жеткілікті. Күте-күте пәтерді сансыз әлек әкелді. Расында баспанаға мұқтаждардың саны сәт санап артып келеді. Мәселен, қаламызда 350 мыңға жуық тұрғын болса, солардың 27 мыңнан астамы пәтер жағалап жүр. Бұл мемлекет айтқан қолжетімді баспанаға әлі күнге қоғамның қол жетпей жүргендігінің айқын көрінісі. Ал бұқараға баспананы бөліп беретіндер болса, мәселенің мән-жайын көп қабатты үйлер құрылысының аздығымен байланыстырып отыр. Осы ретте тілшіміз түйткілді тақырыптың түйінін тарқатып қайтқан еді, сюжетке зер салайық. Бүгінде тұрғын үй тізімінде 27324 қызылордалық өз кезегін күтуде. Олардың денін мемлекеттік қызметшілер мен бюджеттік сала мамандары құрайды. Одан кейін әлеуметтік осал топтағылар тұр. Келесі кезекте көпбалалы отбасылар мен асыраушысынан айырылған балалар тобы. Сондай-ақ бұл тізімде апатты үйлердің тұрғындары да бар. Көпшілікті көп қабатты үйге орналастыру кезең-кезеңмен жүзеге асады. Десе де кезектің жылжуының да жүйесі бар. Мәселен, кезектілік қазір мысалға әр санатта әртүрлі. 2006 жылдан бері тұрған халықтың әлеумет жағынан әлсіз тобы биыл бітіп, 2007 жылға енді арыздарына көшсек, ал көп балалы азаматтар санаты 2016 жылдан бастап кезек тұрғандар пәтерлерін алып бастады. Жетім балалар санаты бойынша 2010-2011 жыл тұрғандар алып жатыр. Ал жалғыз тұрғын үй апаттық жағдай деп танылған азаматтар 2019 жыл тұрғандар биыл 2022 желтоқсан айында басы бастап пәтерлерін ала бастады. Тұрғын үй инспекциясы тындырымды тірліктерді атқарып келеді. Мәселен, былтырғы жылдың өзінде кезектегі 90 көпбалалы отбасы қоныс тойын тойлады. Бұл өткен жылдың игіліктерінің соңы емес. Баспанаға мұқтаж өзге санаттағыларға да пәтер кілті табысталды. 2022 жылы халықтың әлеуметтік жағынан әлсіз тобына сол жағалау тұрғын ауданынан 35 пәтер және жетім ата-анасының қамқорлығынсыз қалған балаларға 15 пәтер, яғни 50 пәтерлік бір үйдің 15 пәтері жетім балаларға берілді, қалған халықтың әлеуметтік әлсіз тобына 2006 жылдан бері кезек тұрған азаматтарға табысталды. Апаттық үйдің тұрғындарына 60 пәтерлік бір тұрғын үй 2022 жылдың желтоқсан айында табысталды. Апаттық үйлердің тұрғындары жаңа үйге қоныстанды. Алдағы уақытта тозығы жеткен үйлерді бұзу және келесі азаматтарға кезекпен беру бәрі кезегімен жүргізілетін болады. Ал егер жоғарыда айтылған санаттардың ешбіріне жатпайтын болсаңыз, онда алғашқы жарна төлеу арқылы үйлі бола аласыз. Я, біз айтқан ипотекалық бағдарламаны кәдесіне жаратқандардың қатары да аз емес. 2022 жылдың өзінде бақытты отбасы бағдарламасы аясында 76 азамат 711 миллион теңгеге жеңілдетілген пайызбен несие алды. Оған кім қатысады? Оған бірінші кезекте тұрған көп балалы отбасылар, мүгедек баласы бар отбасылар және толық емес отбасылары қатысты 22 жылы. Алдағы жылы өзгерістер енгізіліп, жалғыз басты толық емес отбасылар ол бағдарламаға қатыспағанымен олар нұрлы жер бағдарламасының 5% беретін басқа да жеңілдетілген бағдарламасына қатысуға мүмкіндіктері бар. 2022 жылы 76 отбасы болды, 2021 жылы 120 отбасы осыны бағдарламамен үй алды. Қорыта айтқанда баспаналы болудың бірнеше бағыты бар. Қомақты қаражатты қалтаңыз көтермесе, үкімет үй береді. Ал аз маз ақшаңыз болса, алғашқы жарна төлеп, минималды пайызбен пәтер сатып ала аласыз. Бастысы, заңдылықтарын ескеріңіз. Енді хабарымыздың әрбір шығарылымында тақырыпқа қатысты көрерменнен келіп түскен сауалдардың жауабын бірге іздейтін боламыз. Тұрғын үймен қамту мәселесіне қатысты редакциямызға қала тұрғыны Анар Нұржанова есімді азаматшадан бейне сауал келіп түсті. Сауалын тыңдап көрелік. Мен Нұржанова Анар, Қызылорда тұрғыны.
Үйге жегім туралы тұрған 2008-ден бері тұрмын. Баста тұрғанда 1390 еді ғой. 4-5 жылдан кейін мен 1000 қасырыпстап 2300 болып. Сол әлімге де квартирада жүрмін. Үйім жоқ, күйім жоқ, 4 баламын. Өзім жұмыс істемеймін. Осындай мен сауалмен сіздерге жүгінемін. Азаматша Нұржанова Анар 2008 жылы 20 қарашада толымыз отбасы ретінде кезекке тұрған. 2012 жылы тұрғын үй қатынастары туралы заңына сәйкестендіру мақсатында халықтың әлеуметтік жағынан әлсіз тобын бір топқа біріктірілді. Ол кезде халықтың әлеуметтік жағынан әлсіз тобы және мемлекеттік қызметкерлер деген екі санатпен жүргізілді. 2012 жылы қала әкімінің 28 сәуірдегі номер 3572 қаулысы шығып, қаулыға сәйкес осы тізім әр азаматтың арыз берген уақытына сәйкес біріктірілді. Яғни бұның ішінде жетімдер де, оралмандар да, толығымыз отбасылар, бірінші екінші топ мүгедектері, мүгедек балалар, зейнеткерлер, Ұлы Отан соғысына теңестірілген азаматтар, көп балалылар барлығы міне бір санатқа арыз берген күнімен біріктірілді. Демек бүгінгі сол кезде біріктірілгенде кезегі 2703 болса, бүгінгі күнгі біріктірілгеннен кейін жылжып-жылжып кезек қазір ол кісінің 700-ін үстіне шықты. Демек сол жыл аралығында 2000 адамға кезегі жылжыған болып тұр. Анар Абуакировна өзінің кезегін күнделікті тексеріп отыр. Ол кісі өзінің кезек реттілігін өзі айтып отыр. Жаңа ол өзі кезекті кезет сайты арқылы смартфон, телефон арқылы тексерді. Нақты жауабын мына жылы алады деп айтамын. Оны салынған құрылыс санына байланысты алынады. Тағы бір қала тұрғыны жалғызбасты ана баспана мәселесіне қатысты базынасын айтып, редакциямызға бейнесауал жолдады. Тілшіміз тұрғындардан келіп түскен сауалдардың бойынша мамандардан кеңес те алып қайтты. Тыңдап көрелік. Мен Жүсіпова Айгүл. Мен жалғызбасты анамын. 2007 жылы қаңтар айында үй кезегіне тіркелгенмін. Оннан 2007 жылы тіркелген кезде 867-ші болып тұрдым. Сосын 2018-ге келсем, уже 2600-ге көтеріп жіберген. Сосын не көтердіңдер деп едім, бүкіл этапты бірге қостық деп айтты. Тұрғаныма 16 жыл болды, әлі үйім жоқ, әлі жылжымай жатыр. Үй беріп жатыр дейді, бірақ әлі жылжып жатқан жоқ ешқандай үй. Оны қайқа барып жүгініп, қайқа барып айтуға болады, кімге айтуға болады. Азаматша Жүсіпова Айгүл Кенжебекқызы 2007 жылы 14 ақпанда кезекке толымыз отбасы ретінде тұрған. Біріккен кезде 2012 жыл кезегі 1610 болған. Бүгінгі күнге кезегі 113 болып тұр. Біз 2007 жылдың басын биыл бастадық. Жыл соңына дейін 2007 жылдың алғашқы айларына пәтер беру жоспарлануда. Бұл кісінің кезек реттілігі жақын. Жыл осы алдағы айда әлсіз топтан, халықтың әлеуметтік жағынан әлсіз тобынан 35 адам пәтер кезегінен шығарылады. Кешегі пәтер алған 35 адам. Бұл кісінің кезегі 90-ның үстіне шығады. Демек жыл соңына дейін пәтер алу мүмкіндігі бар. Егер құрылысы уақытылы аяқталып, пайдалануға халықтың әлсіз тобына 100-ге жуық пәтер берсе, бұл кісінің кезек реттілігі келіп, өзіне пәтер алатындығы жөнінде кезек реттілігі келген кезде 15 күн бұрын SMS хабарлама жолдаймыз. Жұртшылықтың жанайқайы жайлы үй. Мекемелердің есігін қағып, пәтер жағалап жүргендердің басым бөлігі әлеуметтің әлсіз тобындағылар құрап отыр. Десе де, мемлекет қоғам мүддесін ескеріп, мүмкіндігінше баспанамен қамтуға атсалысуда. Бастысы үкіметтің игісін ескеріп, өз құқығыңызды пайдалана біліңіз. Бұл заңгер кеңес хабары, құқығыңызға нұсқан келсе, мамандар кеңес беруге дайын.